Қазақстанның халық артисі Димаш Құдайберген қазақтың халық әні Ақерке шығармасының жаңаша нұсқасына түсірілген бейнебаянын көпшілік назарына ұсынды. Жаңа туынды 31 шілдеде әншінің ресми YouTube арнасында жарияланды. Ақерке халық арасына кең тараған, талай буынның орындауында орындалып келе жатқан дәстүрлі әндердің бірі. Бұл шығарманы кеңінен танытқан өнер иелерінің қатарында қазақтың көрнекті әншісі Ғарифолла Құрманғалиев те бар. Димаш Құдайберген музыкалық продюсер ретінде Ренат Абубакировке және Ерлан Бекчуринмен бірлесіп әнге жаңа өңдеу жасаған. Жоба барысында шығарманың ұлттық нақышы сақталып, заманауи музыкалық элементтермен толықтырылған. Бейнебаянда Димаштың орындауымен қатар Ғарифолла Құрманғалиевтің архивтік жазбаларының үзінділері де пайдаланған. Осы арқылы туындыда өткен мен бүгіннің сабақтастығы көрсетілген. Клип Алматы қаласында және әншінің туған жері Ақтөбеде түсірілді. Түсірілім жұмыстары 130 адамнан құрылған шығармашылық топ қатысып, бейнебаянның бір бөлігі Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда ұйымдастырылды. Бұл түсірілімге 10 мыңға жуық жергілікті тұрғын атсалысқан. Жаңа бейнебаян Димаш Құдайбергеннің қазақ музыкасын әлемдік аудиторияға таныту бағытындағы кезекті шығармашылық жобаларының бірі болды. Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының ұлттық өнер музейінде қазақ бейнелеу өнерінің көрнекті өкілі Қазақстанның халық суретшісі Сахи Романовтың 100 жылдығына арналған көрме ашылды. Естеліктер мекені және қазақ өнерінің қос шебер жобалары аясында ұйымдастырылған экспозицияда суретшінің шығармашылық мұрасы таныстырылды. Көрмеге Сахи Романовтың әр жылдары салған туындылары қойылып, оның қазақ өнерінің дамуына қосқан үлесі көрсетілді. Сахи Романовтың еңбектері мазмұнының тереңдігімен, ұлттық бояуының айқындығымен ерекшеленеді. Суретші өз шығармаларында қазақ халқының тұрмыс-тіршілігін, тарихи кезеңдерін және рухани құндылықтарын бейнелеген. Мерейтойлық көрме арқылы келушілер қылқалам шеберінің шығармашылығымен жақынырақ танысып, қазақ бейнелеу өнерінің бірегей үлгілерін тамашалай алады. Экспозиция суретшілердің артында қалған мол мұрасын насихаттауға бағытталған. Моңғолиядан Қазақстанға қоныс аударған ерлі-зайыпты ұлттық қолөнерді дамытып, ұмыт бола бастаған дәстүрлі өнер түрлерін қайта жаңғыртып келеді. Қандастарымыз Қазақстанның ғасырлар бойы қалыптасқан қолөнерін сақтап, оны кейінгі ұрпаққа жеткізуді мақсат еткен. Олар шебер қолдарымен түрлі ұлттық бұйымдар жасап, халықтың дәстүрлі өнеріне деген қызығушылықты арттырып жүр. Моңғолияның Баян-Өлгей өңірінен келген қазақтар арасында қолөнердің бірқатар түрі жақсы сақталған. Соның ішінде кілем тоқу, сырмақ жасау, киіз басу, былғары өңдеу секілді ұлттық өнер үлгілері ерекше орын алады. Бұл бұйымдарды да қазақ халқының тұрмыс тіршілігі мен дүниетанымына көрініс табады. Ерлі-зайыпты шеберлер өз еңбектері арқылы ұлттық мұраны дәріптеп қана қоймай, жас ұрпаққа қолөнердің қыр-сырын үйретуге де үлес қосып келеді. Олардың айтуынша, атадан қалған өнерді сақтау, өткенді құрметтеп, болашаққа аманат ету. Қазақтың дәстүрлі қолөнері халықтың тарихы мен мәдениетін танытатын рухани құндылықтардың бірі. Осындай шеберлердің еңбегі ұлттық өнердің қайта жаңғыруда жол ашып отыр. Елордада тұңғыштар мекені Киелі Абай елі атты көрме жәрмеңке өтіп, онда Абай облысының креативті индустрия өкілдері дайындаған ұлттық бұйымдар мен шығармашылық өнімдер көпшілік назарына ұсынылды. Көрме креатив аймақ республикалық жобасы аясында ұйымдастырылды. Шара барысында облыстық музей мен кітапхана қорынан әкелінген тарихи жәдігерлер де көрсетіліп, келушілерге өңірдің мәдени мұрасы таныстырылды. Абай елі қазақ тарихында айрықша орны бар өңір. Алаштың алғашқы астанасы болған аймақ бүгінде ұлттық өнерді дәріптеп жүрген шеберлермен де танылып келеді. Көрмеге келген қолөнершілер өз еңбектерін ұсынып, дәстүрлі өңірдің заманауи бағытта дамып жатқанын көрсетті. Абай облысы мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы Жанжігіт Омарханның айтуынша, көрменің негізгі мақсаты өңірдегі қолөнер шеберлерінің мүмкіндігін танытып, қазақтың үзілмеген дәстүрін жалғастырып жүрген өнер иелерін көпшілікке көрсету. Көрмеге қатысқан шеберлердің бірі Сәкен Назарханұлы ұлттық өнерді жаңғыртуға үлес қосып жүр. Ол қазақтың дәстүрлі қару-жарағын, музыкалық аспаптарын, сондай-ақ тері, сүйек және күмістен жасалған бұйымдарды әзірлейді. Шебер республикалық және халықаралық көрмелерге қатысып, жастарға ұлттық өнердің қыр-сырын үйретіп келеді. Ал Саян Ахметжан қазақтың ұлттық тағамдарын насихаттаумен айналысады. Оның өндірісіне 120-ға жуық тағам түрлері дайындалады. Кәсіп иесі дәстүрлі рецептерді сақтап, ұлттық ас мәзірін кеңінен танытуды мақсат еткен. Бүгінде оның өнімдері Қазақстан нарығымен қатар шетелге де шығарылады. Көрме жәрмеңкеде 30-дан астам өндірушінің 800-ге жуық өнімі ұсынылды. Оның 772-сі қолөнер бұйымдары болса, қалғаны қылқалам шеберлерінің картиналары.